Армысыз, ағайын! Мен, өздеріңіз білетіндей, денсаулықты жақсарту, өмірді ұзарту жөнінде, қалай өзіңді өзің күту жөнінде көп видеолар шығарып, бағдарламаларымды жасап жүрмін. Өздеріңіз де байқап жүрген шығарсыздар. Бірақ көп адамдардың қойып жатқан сұрақтары бойынша ана бізді, көп адамды қиналтатын арықтау мәселесі екен шешілмей жүрген. Соған байланысты көп сауалдар қойылып жатыр, көп сұрақтар қойылып жатыр. Сондықтан мен соған байланысты бағдарлама шығарып жатырмын. Және біздің ұлтымыздың, халқымыздың менталитетіне байланысты көп қозғалмайтын, былай жұмыс аты «жатып арықтау». Соны осы үлгерсем, осы айдың ішінде бітіріп, айдың аяғына қарай сол бағдарламаны бастаймын. Қарап отырыңыздар, бағып отырыңыздар анонстарды. Жаймендеп қазір дайындалғанына қарай ол нені шығарамыз, бағдарламаны. Ол бірнеше түрден тұрады. Бірінші түрі ол тікелей эфир болады Инстаграм мен Ютубта мүмкін. Екіншісі семинарлар болады, 2 күндік, 3 күндік семинарлар. Және үшіншісі немен, почтадан, емайлдан не, әркімге өзінің бағдарламасы келеді, сол бағдарлама бойынша ол жұмыс істейтін болады. Сол үш түрімен біздер жұмыс істейміз. Қарап отырыңыздар, ол жақында болады. Рахмет.